Семейді екіге жарып жатқан Ертіс арнасынан асқанда өзеннің екі жақ жағалауын бірдей су бассадан неге екені белгісіз жергілікті билік. Облыс әкімі Даниал Ахметов пен Астанадан келген лауазым тұлғаларға тек оң жақ жағалауды көрсетіп әлек. Ал сол жақ жағалауда қалған тұрғындар бірнеше мәрте келіп тұрып, бас сұқпай кеткен облыс әкіміне өкпелі. Баспанасын тастап бас сауғалап жүрген біздердің халді сұраса болмас пе дейді олар. Арада бір апта өтсе де үйіне орал алмай жүргендердің бірі Нұрмұхаметовтар әулеті. Олар әлі күнге қонақ үйде тұрып жатыр. Түнде түнеп жатқандары болмаса, күндіз күні бойы су басқан үйлеріне келіп, жылыту құрылғысымен сыз тартқан қабырға мен су шайған еденді кептіріп әлек. Биіктігі 1 метрден аса ағын су үйге кіргенде, несие алған тұрмыстық техникамыз істен шығып, киер киім кешегіміз жарамсыз болып қалды дейді. Үйді бағалаушы комиссия мүшелері баспанамызды апатты деп ауызша айтқанымен, әлі де қан шоу уақыт қонақ үйде жүретініміз белгісіз деп отыр. Алған дүниеміздің бәрі далада жатыр. Міне, басымызда 5 кредит бар, 4 баламыз бар. 29-нан бастап су басқан күні эвакуациямен апарды. Семей гостиницы. Содан жатырмыз. Әлі нақты түк айтылған жоқ. Бүгін комиссиялар келді, бірақ нақты шешім айтылған жоқ. Бір айдың ішінде тосасыздар деді. Дәл осылай үй бағалаушыларын тосып жатқан бір ғана Бобровка ауданында 150-ге жоқ үйдің тұрғындары бар. Күні бойы басқа шаруан тастап, комиссия келеді деп келміріп уақытымыз өтеді дейді олар. Ал облыс әкімінің осымен екінші рет Семейге келіп, су басқан басқа аудандарға барып Бобровкаға бас сұқпай кететініне мұндағы халық өкпелі. Ал облыс басшысы өзі бара алмаған аудандардың барлығынан кешірім сұрады. Конечно, мы еще раз извиняемся перед нашими жителями, но я думаю, что они понимают, что это была экстренная мера, которая позволила избежать затопления других районов. Қамсы жатқан елді әпсәтте дүрліктірген тасқын суы қазір саябырсы да, бірақ әлі де нақты шығынның мөлшері анықталмады. Лимара Салих, Динар Ерболқызы, Баласағын Тоқтамыс, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы, Семей.